қарғыс бен маймылдың оқиғасы сол қаланың ортасында орын тапқан. Алматылық бүлдіршіндерге арналған қала әкімінің жаңажылық шыршасы «Маймыл мен мақта қыз» атты ертегі желісімен өрбіді. Бала кезде тыңдап өскен ертегідегі мысықтың орнын 2016 жылдың құрметі үшін маймыл басты. Бүлдіршіндерге арналған кеште цирк әртістері өнер көрсетті. Үйретілген маймыл, аю, пони мен аттардың әдетке айналған қойылымдары балаларды баурап алды. Аяз ата мен Ақшағар бүлдіршіндермен бірге жаңажылық шырша шамын жақты. Жүздері бақыттан балбұл жанған балаларды Алматы әкімі Бауыржан Байбек құттықтады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, біз 2050 жылы ең дамыған мемлекеттердің арасына кіруіміз керек. Ол үшін осындай білімді, талантты, дарынды ұрпақты тәрбиелеуіміз қажет. Сондықтан да Алматы қаласында көптеген балабақшалар, мектептер салынып жатыр. Біз мектепте берілетін білімнің сапасына ерекше көңіл аударып жатырмыз. Сондықтан бүгін осы залда жиналған ең үздік балдарымыз, ең жақсы оқитын балдарымыз жиналып отыр. Жаңа жылдық Алматы әкімінің шыршасына 1700 бүлдіршін шақыру алған. Олар оқу озаттары, балалар үйінің және әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың балалары. Бір сағаттық кеште әртүрлі ойын ойнатылды. Қала әкімінің атынан әр балаға тәттілер, ойыншықтар мен дәптер қаламсаптар салынған сөмке сыйланды. Мұғалімдерге, қаланың әкіміне көп-көп рахмет, осында жаңа жыл жасағанына. Маймылдар, аюлар, лазерный шоу и трюктар. Маған ұнаған ол трюк, лазерный шоу и жануарлар. Көңілдері қуанышқа, құшақтары сыйлыққа толған бүлдіршіндер ұйымдастырушыларға алғыс білдіріп үйлеріне қайтты. Өкпе жоқ ескі жылға, денсаулықпен жеткізген жаңа жылға аман есен. Аршын Кемелжан, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.